Қытай Халық Республикасы Шинжаң Санжо облысы Манас ауданы Чындықоза ауылы Жарқу қыстағынан Қазақстанға қоныс аударғанмын. Мен төрт жансам болып, төрт маусымдық жайылымдық жерім 739 му. Ал 2011 жылдан бері жайылым тынықтыру ақшасын мүлдем алмадым. Менің әр жылғы алуға тиісті ақшам 8904 ян болып, 50 жылдық тоқтан біткенге дейін қалатын ақшам 356 мың ян, 180 ян. Сонымен қатар, күзеу көктеулік жерден кен барлау әтіреті жол салып жайылымды бүлдірген. Бұл жайылымды бүлдіру ақшасы 30 мың ян. Осы ақшанда қатысты орындар бермей тұр. Сонымен 2011 жылдан 2050 жылға дейінгі тоқтан біткенге дейінгі ақшаны Қытай Халық Республикасы заңды келісім шарты бойынша өзіме қайтарып беруін талап етемін. Ал енді менің жайылымдық жерімді қыстақ басшылары заңсыз түрде Майрагүл Нұрымқан қызының басына аударып, жайылым тынықтыру ақшасын өздері алып келген. Сол себепті мен арызды халықаралық бірлестік ұйымына, адам құқығын қорғау ұйымдарына арыз беремін.